бүкіл бокшылар жарыстан жарыс, сонан кейін збордан збордан мінекей шаршап, бәрінде от жоқ қазір. Сезім жоқ. Сонан кейін мінекей жасайын десе, ұмтылайын десе мінекей от жоқ. Ештеңке істей алмай жатыр да. Не в атаке, не в контратаке дегендей. Бүкіл себебі осындай, потому что не болмай жатыр да. Восстановление спортсмендердің қайта-қайта жарыстан жарыс, сонан кейін збордан збор, збордан збор мінекей. Чаршап бәрі келген Сидней олимпи... не, Токио олимпиадаға. Не бар әлі мүмкіндік, сол только мінекей қандай медаль, вот вопрос. Финалда кіммен Қамшыбек қалай болады, сонан кейін финалға шейін жете ма, сонан кейін мінекей Аманқұл соған сенеміз. Оныкіде қазір мінекей Хижняк бар, анау бар, мынау бар дегендей, и Россия, Филиппинец бар, дұрыс па ол жерде деген қаншама күшті мықты мықтылар бар. Тек қана ринг көрсетеді ғой, бірақ та медаль алатын алу керек, но қандай проба ол білмеймін мен, айтамын. Ой, жағдай түзеу үшін бәрін өзгерту керек қой. Қазір деген бүкіл анализ жасау керек. Келдің, не істедің, қалай істедің, қалай не болды, неге Азияда, неге әлем чемпионатында, неге бәрін соны анализировать етіп специалистер көру керек. Аблайхан Жусупов өте мықты боксер, жақсы ол деген енді. Бірақ та қаншама збор дегенді жасап деген бір, сонан кейін жарыстан жарыс, сонан кейін міне қазақский вес деп қанша психологический подготовка ол деген тоже, сонан кейін мінекей айтып отырмын ғой, оның деген ана жарыста мына жарысқа сезім қалмады, оның боксшы деген тек қана ілініп деген онекі атака, контратакада жақсы істеуші еді, ол жоқ қазір. Не артқа үлгере алмайды, не алдыға үлгере алмайды. Кішкене анау деген айтып отырмын ғой, міне бір несін айтайын, статистика, сіз американецтерді қараңызшы. Аблайхан бір жылда өткен сборды олар төрт жылда өтеді. Тренерский штабты өзгерту керек, бапкерлер болу керек. Мінекей пульсы қандай мына? Чаршады ма? Не жеп жатыр? Не ішіп жатыр? Қалай ұйықтап жатыр? Оның бәрін деген қалай анализ оны? Кім істеп жатыр? Индивидуальность жоқ. Жеке бапкер не оны? Қайта-қайта збордан сол бапкерлер сол оны. Енді білесіз ба? Мен басқа анау нет. Қазір сіз білесіз ба? Бізде Костанайская школа бар, Шайыр бұл ма, или Николина, Мирашинчиге анау шықты, или Леонид Түлібаев де ана Қарағандыда қандай школа, ол белгілі болды. Мына Цой Түлібаев ана Тараздан дегенде, Алматыда мына Динамовская школа, бәрі бөлек болатын. Уже белгілі болатын мына қалай. А қазір не болып кетті? Или школа Драча дейміз ана Ақтау, қалай Келимов ұратын. Ну қазір үйде қалай істейді олар? Қайта-қайта збордан збор, збордан збор, збордан збор. Кейбірде бар ондай. Неге десеңіз, ол жерде бар Шымбергенов, өте жақсы талантлы. Ну бірақ та Астанарлан анау мынау деп оны деген анда соға берді, мынанда соға берді. Не осы сол кейін Қазақстанда ұмытылып қалды мен. Сол себеп болып қалды. Абылай деген енді мынандай жарысқа сол лайық деді. Қазір айта береміз ғой оны деген. Жоқ, ондай жоқ. Қазір бәрі біледі, бәрін біледі. Қазір деген жоқ ондай. Мінекей мен айтып отырмын ғой сізде, қаншама не біз білеміз да, не керек мына жерде.
Сезбей жатыр ғой сол бапкерлердің жас. Міне, мынаған керек жоқ мына жарыс. Болды. Мен көрмедім мына жерде. Мына ұстап қалған, мына жарысқа барғызбаған, соңғы мына сборға кемет деген білем. А мен кезінде маған звондайтын мынау можно. Даже Жумадилов бір жылдай 98 жылы мен демалтқан мұны. Бітті деген. 97-ші жылы көріп, уже совсем әрен-әрен бронза алғанда Венгрияда. 98'de tük rezultat kürsettiğin yok. No, bırak da bir yıl diye maltık biz. Kazır dediğin onun onday yok. Onday trenerski ştab bilu gerek, sezu gerek dediğin de. Çok harini, onu çıkartın bala çıkardı o zaman mınacıkta ol dediğin. Niye? Biz ona kurduk komik ki. Kurama gamanda da ana Kazır Aytan Alimhanulu Canibek 11-ші жылы іштеңке, сол бір жылда біз 12-ші жылы Қазақстанды жарып жіберді ғой, жыртып жіберді бәрін. Дұрыс па? 13-ші жылы әлем чемпионы болды. Облыста болған жоқ. Әлем чемпионы болады деп кім айтады қазір? А жасадық қой, просто балалар бар. Оны сезу керек. Ниет болу керек. Да, ниет неке. А былай деген оны ақша болып жатыр қазір деген любой облыстың федерациясында жетіп жатыр ғой, анау да жетіп жатыр, мынау жетіп жатыр. Ол деген айтып отырмын ғой, қазір деген тек қана мінекі, бағана сіз айтқандай ақылдасып, қалай айтсақ мінекі, аузыңа қарайтын адам жоқ. Қазір жан бағыс мінекі, кішкентай балалардан жаттығу жасап, солардан айына 10 мың береді, әрен-әрен тапса деймін. Кейбіреу енді результат беретін көріп жүрмін, олардан да сұрағым да келмейді. Сол үшін мінекей осы залды жасап, мен бұрын уже ойлап қойғам, неге десеңіз, ол деген спорт, жас, сен жұлдыз болғанда керексің, а қазір ешкімге сен керек жоқсың. Сол үшін мінекей осы жерде жан бағып дегендей осы кішкене нан тауып жүрмін.